Облыста алғаш рет Маңғыстау Наурыз Фест 2021 атты жастар фестивалі өтеді. Басты мақсат – амал мен Наурыз мейрамын жаңа үлгіде тойлау дәстүрін қалыптастыру. Фестиваль 14 наурыздан басталып, 23-не дейін жалғасады. Байқау аясында сурет салу, саябақтарға тал егу, ақындар мүшәйрасы, спорттық ойындар сынды 20-дан астам қоғамдық мәдени шараны ұйымдастыру көзделіп отыр. Айта кетейік, ұлттық құндылықтарды дәріптейтін фестивальде карантин талаптары толықтай сақталады. 10 күндік негізгі жастар фестивалінің идеясы – бұл бір қала тұрғындары мен қонақтарының арасында, соның ішінде жастар арасында бір жаңа жылдық көңіл күй, атмосфера қалыптастыру. Мәдени іс шараларға 50-ге жуық волонтер жұмылдырылады. Олар осы өңірдегі қала тұрғындары мен қонақтарына тәттілер үлестіреді және қайырымдылық ұйымдармен бірлесіп, әлеуметтік адресті көмек көрсететін болады.